Шығыс Қазақстандық ұстаздарды еңбек ақыға қосымша төленетін экологиялық үстеме ақы жайы толғандырады. Өңірге жұмыс сапармен келген мәжіліс депутаттар алдында мұғалімдер осындай мәселе көтеріп, үстеме төлеу тәртібін қайта қарастырса деген өтініштерін білдірді. Олардың айтуынша, бұл мәселеге қатысты тексерушілерден нақты жауап бере алмай отыр. Бірі ядролық сынақ зардабын тартқан аумақ тұрғындарына түгелдей үстеме ақы төленуі тиіс десе, енді бірі арнайы куәлігі барларғана әлеуметтік қолдауға ие бола алады дейді. Мерей Мұратханқызы толықтырады. Мәжіліс депутаттары елбасының әлеумет әлеуетін арттыруда қолға алған тың бастамаларын жеткізу үшін ұстаздармен кездесті. Өз кезегінде білім саласының өкілдері бәсекеге қабілетті ұлт болуға бөгет болып тұрған бірқатар мәселелерді көтерді. Сонымен қатар семейдегі ядролық сынақ салдарынан зардап шеккен азаматтарға төленетін үстеме ақыны мұғалімдерге тимей қалатыны туралы да сөз болды. Сондықтан олар еңбекақыға экологиялық үстеме төлем және қосымша төленетін демалыс берілуі тиіс халықтың мақсаты. Заң бойынша біз барлық жұмысшыларымызға қосымша ақылы еңбек демалысымен ай сайынғы жалақыларына 10% үстеме ақы төлеуге тиіспіз. Бірақ заң 1992 жылы қабылданған. Онда қаражаттың экологиялық қауіпті аймақ тұрғындарына немесе нақты қолдарында арнайы куәлігі бар азаматтарға ғана төленуі тиістігі нақтыланбаған. Аталған мәселе мәжіліс депутаты Василий Олейникті де толғандырады екен. Ол бұл сауалды үкімет басшысына жолдағанын айтады. Буквально недавно мы күні кеше біз премьер-министрдің жауабын алдық. Бұл мәселе түбегейлі зерделеніп, жақын арада шешімін табады. Қазіргі таңда аталмыш заңнамаға толықтырулар мен өзгеріс енгізу тұжырымдамасы дайындалып жатыр. Онда жәрдемақыға құқылы топтар нақты көрсетілетін болады. Енді шығыс қазақстандық ұстаздар заңға тиісті өзгертулер мен толықтырулар енгізілсе, радиациялық қатер және экологиялық апатты аймақ тұрғындарына төленетін үстемақыдан сала қызметкерлерінің де шет қалмайтынына үміт артады. Мерей Мұратханқызы, Дмитрий Пыхтин, шығыс Қазақстаннан, хабар 24.